Буллингтің не екенін білесің бе? Буллинг дегеніміз бір немесе бірнеше адам басқа бір адамның ізіне түсуі, кемсітуі, қорлауы, кейде тіпті ұзақ уақыт бойы ұрып соғуы. Сен мектепте балалардың біреуді үнемі ренжітетінін көрген шығарсың. Уақытыңның көп бөлігін интернетте өткізесің бе? Кибербуллингтен сақ бол. Кибербуллинг бұл біреу интернетте немесе телефон арқылы басқа адамды әдейі кемсітет, қорқытады және қорлайды. Мұны күн сайын жасайды. Ол электрондық поштаға кекті хаттар жазалады. WhatsApp-та тіл тигізет немесе әлеуметтік желідегі фото суреттердің астына намысқа тиетін пікірлерді қалдыралы. Кибербуллингті қалай анықтауға болатындығы туралы бірнеше кеңесті тыңда. Егер досыңыз сізбен әзілдессе, ол міндетті түрде кешірім сұрайды. Бірақ кибербуллинг кезінде ешкім қауіп-қатермен қорлайтын сөздер үшін кешірім сұрамайды. Кибербуллинг кезінде жаман әзілдер тұрақты қайталанып тұрады. Күн сайын және оған көбірек құқық бұзушылар қатысады. Ешкімнің де сені кемсітуге құқы жоқ. Сен өзіңді қорғай аласың және қорғауға тиіссің. Интернетте қандай да бір мағлұматты жарияламас бұрын мұқият ойлан. Бөтен адамдарға өз мекен жайыңды, телефон нөміріңді немесе мектеп атауын айтпа. Егер біреу сізді интернетте үнемі қорқытып немесе ренжітсе, бұл туралы ата-анаңызға немесе сенетін басқа ересектерге айтыңыз. Бұл сіздің мұғаліміңіз, үлкен ағаңыз немесе әжеңіз болуы мүмкін. Ешкім сені жалақор деп атамайды, өйткені кибербуллинг зұлымдық, онымен күресу керек. Сені ренжіткен құқық бұзушыны өзіңе хабарлама жібере алмайтын етіп бұғатта. Сайт әкімшісіне немесе қосымшаны қолдау қызметіне хабарлас. Олар сені қорғай. Интернетті қолдана отырып жазған және айтқан сөздеріңе мұқият бол. Өйткені сенің сөздерің біреуді ренжітуі мүмкін. Интернетте және өмірде басқа адамдарға мейірімді бол. Сонда өзгелер сенен үлгі алады. Интернетті өзіңіз және жақындарыңыз үшін қауіпсіз етіңіз.